Құрметті қауым, қазақстандықтар, отандастар, баршаларыңызды мынау әз Наурыз деген ұлық мерекемізбен шын жүрегімнен құттықтаймын. Біздің бұл мерекеміз әр уақытта күннің шуағыменен келетін еліміздің ата-бабамыздан келе жатқан үлкен мереке. Көп мемлекеттер бұл күнді жаңа жыл деп санайды. Біздің тарихымызда бірнеше жүз жылдан бұрын атап көктемнің күнінде ағайындар бір-бірімен қауышып, туысқандар бірін-бірі қыстан шығып көріп, барлық болған жаманшылық мәселелер болса кешіріп, бір-біріне көмектесіп, Наурыз көжегесіп жататын. Сол сияқты біздің елімізде осы ақ тілегіменен, бірлігіменен тәуелсіздігін орнаттық бірге. Қазақстанды дүниежүзіне белгілі мемлекет жасадық. Қандай қиын қыстау заман болса да бірге болып, бірлігімізден ажырамай алға басып келе жатырмыз. Еліміз көркейді. Елорданың, халықтың, мемлекеттің жүрегі бүкіл дүниежүзіне белгілі болды. Болашақтағы біздің бағдарламамыздың барлығы белгілі. 2050 жылға дейін өркендеп өсіп, 30 дамыған елдің арасына кіру, нұрлы жол бағдарламасын орындау, пәтер салу, халыққа сауат беру, денсаулықты нығайту, өндіріс пен ауыл шаруашылығын, мәдениет пен қалаға қарату жұмыстарының барлығына мемлекет жұмыс жасап жатыр. Осының бәрін орындау үшін елдің бірлігі, бір-бірімен сенімі өте қажет. Сондықтан осы жолдан таймай, осы саясатымызды жүргізетін болсақ, Қазақстанның болашағы бұдан да көркейіп, халықтың жағдайы бұдан да зор болады. Табысты болайық, аман болайық. Наурыз қуаныш, бақыт, береке алып келсін. Поздравляю всех казахстанцев с праздником, светлым праздником Наурыз, которые приходят первыми теплыми лучами солнца. Наша страна Казахстан, которую мы вместе с вами, со всеми построили за эти годы, стал крепким, сильным государством, и казахстанец гордимся. Мы его вместе построили, мы продолжаем его строить, делая известным, могучим, сильным государством, которое служит нашему народу. Мы прошли разные виды кризисов, и сейчас, когда в мире неспокойно, идет кризис, снижаются цены на наши товары, трудности мы имеем, но Казахстан настолько сильный, что он преодолевает. Вы знаете программы, которые я предложил. Программа «Нурлы жол» – это наш ответ трудностям. Вместе с этим мы решаем инфраструктурные проекты. Это задевает все регионы Казахстана. Автомобильные, железные дороги, новые аэропорты, новое жилье. Только за 4 года 30 миллионов квадратных метров построено. Новые детские сады, новые больницы, реконструкции ЖКХ. Все, что делается для простого человека, для простого народа, чтобы он имел работу, крышу над головой, чтобы дети хорошо учились, чтобы нас хорошо лечили. Все это забота государства. И будущее наше, выполняя этой программы, будут еще лучшим, еще прекрасным. Для этого нужно наше единство, стабильность в стране, уважение друг к другу, доверие и любовь всех казахстанцев друг к другу. Этот праздник именно такой. Именно когда прощается все, что до этого было неважного в отношениях. Люди забывают плохое, стремятся к будущему, желают друг другу добра и счастья. И я вам желаю благополучия в каждой семье, хорошего праздника, хорошего будущего нашему народу. С праздником!
Только что в прямом эфире нашего телеканала вы смотрели прямую трансляцию выступления президента Казахстана Нурсултана Назарбаева с велотрека «Сарыарка». Президент поздравил всех казахстанцев с праздником Наурыз.